Сәлеметсіздерме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шоқ жұлдыздар. Бүгінгі сабақта сіздер шоқ жұлдыздар туралы мәлімет аласыздар. Мәтіндердің тақырыбын, мазмұндық құрылымын салыстырасыздар. Сабағымызға қажет болатын жаңа сөздермен танысайық. Шоқ жұлдыз. Жұлдыздар жиыны, шоғыры. Мысалы, түнгі аспаннан 88 түрлі шоқ жұлдызды көруге болады. Аңыз. Қиял арманнан туатын фольклор жанры. Мысалы, Персей, аңыз, кейіпкері. Ендеше мәтінмен таныс болайық. Ерте заманнан адамдар жұлдызды аспанды шоқ жұлдыздарға бөлген. Түнгі аспаннан 88 түрлі жұлдыздар өрнегін көруге болады. Бұлар шоқ жұлдыздар. Вавилон, Мысыр, Қытай және Грекияның алғашқы астрономдары жұлдыздарды қарастырған кезде олардың кейбірінің жануарларға немесе аңыз әңгімелердің кейіпкерлеріне ұқсас екенін аңғарған. Сондықтан оларға торпақ, өгіз, немесе Персей, грек кейіпкері деген сияқты атаулар берді. Кейіннен телескоп сияқты өзге де шоқ жұлдыздар табылып, оларға ат қойылды. Шоқ жұлдыздардың басым бөлігін алғаш рет осыдан 2000 жылдан астам уақыт бұрын Қытай мен Вавилон астрономдары тапқан. Жұлдыздар ежелгі ғалымдардың қызығушылығын туғызды, бірақ телескоптар жоқ болғандықтан олар көзге көрінетіндеріне ғана атау берді. Кейбір шоқ жұлдыздардың екі немесе одан да көп атауы бар. Мысалы, ежелгі гректер Орион жұлдызын аңшы шоқ жұлдызы десе, ал ежелгі мысырлықтар Осирис деп атаған. Оқушылар, біз түнгі аспанда қарағанда жұлдызды, айды көре аламыз. Ал түнгі аспаннан аюды, шаянды, телескопты көре аласыздар ма? Ежелгі адамдардың пайымдауынша, олар аспаннан жұлдыздар шоғырын көрген, яғни шоқ жұлдыздарды көрген. Оларды мәтінде айтылғандай аңыз кейіпкерлеріне, жануарларға теңеген. Келесі тапсырмада сіздер шоқ жұлдыз атауларына негіз болған зат есімдермен сәйкестендіресіздер. Сіздерге берілген шоқ жұлдыздар бірінші қатарда, және негіз болған атаулар екінші қатарда берілді. Шоқ жұлдыз атауларын негіз болған зат есімдермен сәйкестендіре алдыңыздар ма? Бұл тапсырманы қалайша орындады екеніздер? Бірге тексерейік. Үлкен аю шоқ жұлдызы. Қарасаңыздар, шынында да бұл шоқ жұлдыз үлкен аюдың кескін келбетіне ұқсайды. Телескоп. Міне, телескоптың дүрбі жағы телескоп шоқ жұлдызына ұқсас келеді. Және саршаян шоқ жұлдызға қарасаңыздар, шын мәнінде шоқ жұлдызға ұқсайды екен. Бұл тапсырма сіздер үшін қызықты болды деп сенемін. Келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіздер шатасқан сөздерден сөйлем құрауларыңыз қажет. Сөздерді мұқият оқып, бастауыштар мен баяндауыштардың орын тәртібін ескеріңіздер. Шатасқан сөздерді орнына қойып, сөйлемдерді құрай алдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңызды бірге тексерейік. Түнгі аспаннан 88 түрлі шоқ жұлдызды көруге болады. Шоқ жұлдыздарды 2000 жыл бұрын Қытай мен Вавилонның астрономдары
тапты. Ежелгі Орион жұлдызын гректер аңшы деп атады. Ендеше келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіздер мәтіннің тақырыбын анықтауларыңыз керек. Біз сіздермен оқу мақсатында мәтіндердің тақырыбын анықтап, мазмұндық құрылымын салыстырамыз деп едік. Ендеше осы оқу мақсатымызды орындаймыз. Ол үшін сіздер мәтінді мұқият оқып, оған қалайша тақырып қойуға болады. Соны анықтауларыңызға жет. Түнгі аспаннан 88 түрлі жұлдыздар өрнегін көруге болады. Бұлар шоқ жұлдыздар. Көптеген шоқ жұлдыздарды осыдан 2000 жылдан астам уақыт бұрын алғаш тапқан Қытай мен Вавилонның астрономдар еді. Осы мәтінге сіздер қалайша тақырып қояр едіңіздер? Ойланып, жауап беруге тырысыңыздар. Жауаптарыңыз дайын болды ма? Біз ұсынған жауап нұсқасымен салыстырыңыздар. Біз оқыған мәтінге аспан әлемі деген тақырыпты қойсақ болады екен. Ендеше екінші мәтінмен танысайық. Ғалымдардың айтуынша, жұлдыз газдан, плазмадан тұрады. Күн де, жұлдыз да аспан денелері. Күн жерге жақын, сондықтан күн үлкен болып көрінеді. Жұлдыздар жерден өте алыс орналасқан, сондықтан олар өте кішкентай болып көрінеді. Телескоппен қарағанда жұлдыздар нүкте сияқты. Бұл мәтінге қалайша тақырып қояр едіңіздер? Ойланып, жауап беріңіздер. Сіздердің жауаптарыңызды біз ұсынған жауап үлгісімен салыстырыңыздар. Бұл мәтінге аспан денелері деген тақырып қойсақ болады. Келесі тапсырмада оқушылар, сіздер оқыған, тақырып қойған екі мәтіннің мазмұндық құрылымын салыстыруларыңыз керек. Ол үшін мәтінде не туралы айтылды? Оның мазмұны қандай болды? Соны ойланып жауап бересіздер. Ендеше жауаптарыңызды тексерейік. Бірінші мәтін оқушылар. Шоқ жұлдыздар туралы мәлімет және шоқ жұлдыздарды тапқан астрономдар туралы айтылған еді. Ал екінші мәтініміз, яғни аспан денелері деген тақырып қойылған мәтінде жұлдыздар туралы мәлімет берілді және күннің жерге жақын, ал жұлдыздың жерге алыс орналасуы туралы мәлімет айтылды. Осылайша сіздер мәтіндердің тақырыбын анықтап, мазмұндық құрылымын салыстырасыздар. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіздер бір сөйлемге бірнеше сұрақ қоюларыңыз керек. Үлгі ретінде сіздерге келесі сөйлем берілді. Түнгі аспаннан 88 түрлі жұлдыздар өрнегін көруге болады. Бұл сөйлемге қалайша сұрақ қояды екенбіз? Мұқият тыңдап отырыңыздар. Бірінші сұрағымыз: түнгі аспаннан нені көруге болады? Екінші сұрағымыз: жұлдыздар өрнегін қайдан көруге болады? Және түнгі аспаннан неше жұлдыздар өрнегін көруге болады? Осы үлгіде сіздер ежелгі мысырлықтар Орион жұлдызын Осирис деп атаған және ерте заманнан адамдар жұлдызды аспанды шоқ жұлдыздарға бөлген деген сөйлемдерге сұрақ қойып шығуларыңызға жет. Берілген сөйлемдерге бірнеше сұрақ қоя алдыңыздар ма? Сіздердің сөйлемдеріңіз қандай болды екен? Бірге тексерейік.
ежелгі мысырлықтар Орион шоқжұлдызын Осирис деп атаған деген сөйлемге біз ежелгі мысырлықтар Орион шоқжұлдызын қалай атаған? Және ежелгі мысырлықтар қай шоқжұлдызы Осирис деп атаған? Және кімдер Орион шоқжұлдызын Осирис деп атаған деген сұрақтарды қойдық. Келесі сөйлемнің сұрақтарын тексерейік. Ерсе заманнан адамдар жұлдызды аспанды нелерге бөлген? Қай кезден бастап адамдар жұлдызды аспанды шоқжұлдыздарға бөлген? Және ерте заманнан кімдер жұлдызды аспанды шоқжұлдыздарға бөлген деген сұрақ қойсақ болады. Сіздер бұл тапсырмада бір сөйлемге бірнеше сұрақ қоюдың жолдарын үйрендіңіздер. Үйде де берілген сөйлемдерге бірнеше сұрақ қойып, дағдыланып көріңіздер. Ендеше оқушылар, біз сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта сіздер шоқжұлдыздар туралы мәлімет алдыңыздар. Мәтіндердің тақырыбын, мазмұндық құрылымын салыстырдыңыздар. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.